Саламатсыздар ма, балалар. Бүгінгі сабағымыз алгебралық бөлшектердің қосындысы мен айырмасы. Соның ішінде бөлімдері әртүрлі бөлшектерді қосу азайтуды қарастыратын боламыз. Алдыңғы сабақта бөлімдері бірдей бөлшектерді қосу азайтуға мысалдар қарастырған болатынбыз. Бүгінгісі енді әртүрлі болған жағдайдағысын қарастырамыз. Біріншісі 6-да 36-шы есепті қарастырайық. Біріншісін қараймыз. Бұл жерде 4х-тен 1 дейді бөлімі 4х-тен 1, алымы 2y-тен 1, 2y-тен 1. Енді бұл жерде біз алдымен бұлардың екеуінде бөлімінің ортақ бөлімін тауып алуымыз керек. Ол үшін қалай анықтаймыз ортақ бөлімін, соны қарайық. Біріншіден, мына 2 санды алайық, 4 пен 2-ні алайық. Олардың ең кіші ортақ еселігі қандай сан? Ол бізде 4-тің өзі болады. Мысалы 4-тен 1-ге 2-тен 1-ді тоқсан кезде ортақ бөлім 4 болып қалады. Ал енді мына x пен y-ге қараймыз. Бұл жерде бізде екеуі екі түрлі өрнек болса, екі түрлі әріп болса, екеуін де аламыз. X және y деп. Міне бізде ортақ бөлім осы пайда болады. Ендігі мәселе, мынаның әрқайсын тоқтаушы көбейткіштерін тауып шығамыз, иә? Біріншіден, мына 4-ті 4-ке бөлсең, ол 1 шығады. X-ті X-ке бөлсең ол 1 шығады, сонда мұнда бізде бір Y қалады, сол Y-ті мұнда жазамыз. Енді мынаның тоқтаушы көбейткіші қандай сан болады? Бізде Y бар, сондықтан X жеткіліксіз. Мұнда 2, ал мұнда 4, тағы 2 жеткіліксіз. Сонда 2-ке бөлсек мұнда 4 шығады деген сөз. Енді жазамыз, Y-ті 1-ге қосамыз. Көбейтеміз, Y болады, қосу, 2X-ті 1-ге көбейтсек, 2X болады. Міне біз мына алгебралық бөлшектерді ортақ бөлімге келтіріп қостық. Келесісін қарастырып көрейік. Екіншісін. Екіншісінде де тура осындай жағдай. Басқа ешқандай айырмашылық жоқ. Мұнда бізде не болады? Бөлімінде 3а, алымында 5. Азайту. Екінші бөлшектің бөлімінде 9б, алымында 2. Енді қараймыз, бұл жерде де бөлімдеріне қараймыз, бөлімдері бірдей емес, онда міндетті түрде ортақ бөлімге келтіру керек болады. Алдымен мына сандарды қараймыз, 9 бен 3-тің, яғни 3-тен 1-ден 9-дан 1-ді азайтқанда ортақ бөлім қандай болушы еді? Әрине 9 болады. Ал енді әріптерге қараймыз, мұнда А деген әріп бар, мұнда бізде Б деген әріп бар. Екеуі де не істемейді? Бір-біріне ұқсас емес, сондықтан екеуін де аламыз, А көбейтілген Б-ні аламыз. Енді әрқайсысының тоқтаушы көбейткішін табамыз. Мына 3а, мында 9аб. Бізде мындағы өрнектен мында не жеткіліксіз, иә? Мысалы 9-ды 3-ке бөлеміз. 3 шығады, 3. Мына а-ға а-ны бөлесің, ол 1 шығады, сонда б қалады. 3 б-дан тиеткен. Ал мына 2-ге тоқтаушы көбейткіші не болады? 9 9-ға бөлеміз. 1 шығады, б-ны б-ға бөлеміз. 1 шығады, сонда 1 ғана а қалады. Енді жазамыз. 3 б-ны 5-ке көбейтетін болсақ, бізде 15 Б болады, азайту, 2-ні аға көбейтсек, 2А болады. Арғары ештеңе жасамаймыз, ортақ көбейткіш жоқ, қысқартуға келмейді, сондықтан жауабы осы күйінде қалады екен. Бұл түсінікте, келесі есебіміз 6-да 37-ші есепті қарастырамыз. 6-да 37-ші есептің біріншісін қараймыз. Бұл жерде де бізде бөлімінде бөлімдері әртүрлі, біреуінің бөлімінде АБ, екіншісінде АСы тек әріптерден ғана құрастырылған. Сондықтан бұлардың ортақ бөлімін тапқан кезде біз бірінші бір нәрсені жазып алайық. Екеуінің қосқалы жатсақ, екі бөлшекті, онда екеуінің бөлімінде қандай әріптер бар? А, А, бір рет сызып қойдым. Е, А бар, бәрінде екеуінікін салыстырып отырмын. Және екеуінікіне де қараймын, қандай әріп бар? Б бар. Сондықтан Б-ның астын екі рет сызып қояйын. Және бізде С бар. Қайталанбайды ғой. А бар, Б бар, С бар. Қайталанбайды. Міне, үш түрлі әріптен пайдаланылған бөлімдерін жасау үшін. Енді біз не істейміз? Бұлардың ортақ бөлімін тапқан кезде былай істейтін боламыз. Міне, үш түрлі әріп пайдаланылды ғой. Бір сызықпен сыздық, екі сызықпен сыздық және үш сызықпен сыздық. Осы әріптерді дәл осылай орналастырамыз. Бір сызықпен сызылған әріп ол бізде тек қана А. Көбейтілген, екі сызықпен сызылған тек қана Б. Үш сызықпен сызылған ол тек қана С. Міне, А, Б, С деген ол ортақ бөлім болып табылады. Енді әрқайсысына тоқтаушы көбейткіш табамыз. Мына А мен Б, мындағы А мен Б мен қысқарата С қалады. С-ны мынаған көбейтеміз. Келесі, мында А мен С, мына жердегі А мен С мен қысқарата тек қана Б қалады.
Енді алымына көбейт жазамыз. X-ға көбейтсек, X C болады. Плюс X-ті B-ға көбейтсек, X B болады. Арғарай не істеуге болады? Арғарай ортақ көбейткішті жақшаның сыртына шығаруға болады. Ортақ көбейткіш бізде X. X жақшаның сыртына шығарсақ, C қосылған B болады. Бөлімінде A, B, C. A, B, C деп осылай жазып қойыңызға болады. Арғарай ештеңе қысқармайды, сондықтан осылай қала береді. Келесі. Екіншісін қарастырып көрейік. Екіншісінде де тура осы жағдай, ешқандай айырмашылық жоқ. Немесе үшіншісін көрейік. Так, үшіншісінде бізге 2m бөлімінде ax қосу алымында 3n бөлімінде bx. Енді біз бұлардың ортақ бөлімін табуымыз керек. Бөлімдері әртүрлі, сондықтан міндетті түрде ортақ бөлім табу. Біріншіден, мына екеуіне қараймыз, мына екеуіне, осы бөліміне қарап, біз қандай әріптер пайдаланылған? A деген әріп бір рет пайдаланылған, X деген әріп екі рет пайдаланылған, және X болғандықтан біз екеуіне де, X екі рет кездесіп тұрса да, үш рет кездесіп тұрса да, төрт рет кездесіп тұрса да, оның астына X сызықпен сызып қояды. Келесі B деген бізде неше рет пайдаланылған? Үш рет пайдаланылған. Сонда біз мына жерге жазған кезде бір рет сызылған әріп асты ол А, екі рет сызылған әріп ол Х, үш рет сызылған әріп ол бізде Б. Міне А, Х, Б деген ол ортақ бөлім болып табылады. Ал мынаған толықтауыш көбейткіш ретінде А мен А қысқарады, Х пен Х қысқарып кетеді, сонда тек қана Б қалады. Мынаған толықтауыш көбейткіш Б мен Х, мына жердегі Б мен Х пен қысқарады да А қалады. Сонда қараймыз, мына жерде бізде қандай өрнек пайда болады. 2m-ді b-ға көбейтсек, 2mb деген өрнек шығады. Плюс 3n-ді a-ға көбейтсек, 3na деген өрнек пайда болады. Бұл жерде ортақ көбейткіш шығармаймыз, осылай қалдыруға болады. Ал енді келесі есепті қарастырамыз. Келесі 6-38-ін бірінші мысалын қарастырамыз. Бұл жерде де кез келген алгебралық бөлшектерді қосу азайтуда міндетті түрде бөлімдеріне қараймыз. Бөлімдері бір дей ма, онда сол бөлім қала береді. Екеуіне ортақ болып. Ал егер бөлімдері әртүрлі болса, онда міндетті түрде ортақ бөлімін табу керек болады. Мұнда біз екеуін бөлім көріп тұрмыз. Біріншісінің бөлімі x, екіншісінікі x, y деп тұр. Сол себепті екеуіне біз ортақ бөлім табуымыз керек. Біріншіден x деген өрнек міне. Бізде мына жерде қайталанады және мында қайталанады. Екінші өрнек ол бізде y. Сондықтан бөліміне де бір сызықпен сызылған жазам ол x. Және екі сызықпен сызылған ол y жазам. Сонда x, y деген ол ортақ бөлім болып табылады. Ал мынаған толықтауыш көбейткіш қараймыз. Мына x пен x қысқарады да y қалады. Ал мында x пен y, мына x пен y пен толықтай қысқарады. Сондықтан бұған толықтауыш көбейткіш бірден болады. Енді мына y-ті біз мынаның әрқайсына көбейтіп шығуымыз керек. Сонда бізде қараймыз. Бұлай жазсақ та болады. Y жақшаның ішінде 2x азайтылған 3y деп көбейтінді түрінде жазып аламыз. Одан кейін ашуға да болады. Плюс ал 1-ді қандай санға көбейтсек те ол бәрібір 1. Және бізде мына екі жақшаның арасында, екі бөлшектің арасында бізде қосу таңбасы тұрғандықтан мына екінші бөлшектің алымын жақшаға алмай бірден жаза беремін. 4x квадрат азайтылған 5y квадрат деп. Енді тең осыны ықшамдаймыз. Біріншіден бөлшектің алымында жақша бар. Жақшаны ашып аламыз. 2x-ті y-ге көбейтсек бізде 2xy болады. Сосын арасы минус. 3y-ті y-ге көбейтсек 3y квадрат. Қосу 4x квадрат азайтылған 5y квадрат. Бөлімінде x, y болып қалады. Енді осылай қалдырып кете салмаймыз, өйткені бізде ықшамдауға болатындары бар. Ол бізде мына екеуін бір-біріне не істеуге болады? Біріктіруге болады. Сонда тең бізде қалай ары қарай ықшамдалады. Алдымен мұнда 2x, y жазып алайын. Қосу мына 4x квадратты жазып алайын. 4x квадрат. Және мына минус 5y квадрат пен минус 8y квадратымыз ол минус 8y квадратты береді.
бөлімінде бізде x көбейтілген y осылай қалдырамыз. Арғарай ақшамдауға келмейді. Келесі 38-дің 3-ші мысалын қарастырып жатырмыз. Бұл жерде бізде бөлімдері тағы да әртүрлі. Бірақ неше түрлі әріп пайдаланылған осы жерде қарастырайық. B деген әріп бір рет пайдаланылған. Одан кейін қандай әріп пайдаланылған? X деген әріпті көріп тұрмыз екі жерден. Және 3-ші әріп ол бізде A пайдаланылған. Сондықтан 3 сызық сызып қояйын. Сонда ортақ бөлімі осы 3 түрлі әріптен құрастырылу керек. Так, ұзындау ғып сызамын. Бөлімінде бір әріппен бірінші тұрған B, одан кейін X, одан кейін A деген әріптермен. B, X, A деген осы 3 әріптен құрастырылған бөлім, ол ортақ бөлім болып табылады. Енді мына бірінші бөлшектің алымына, жалпы бірінші бөлшекке толықтауыш көбейткіші ретінде B, X пен мына жердегі B, X қысқарады да, мынау A қалады ортақ бөлімін қысқартқан кезде. Мына жердегі A, X пен мына жердегі A, X екеуі қысқарады, бізде не қалады? B қалады. Сондықтан мынаған толықтауыш көбейткіші ретінде B-ны жазамын. Енді жақшаға жазып аламын. Мына A-ны мен мына алымында тұрған өрнектің әрқайсысына толық көбейтіп шығуым керек. Сондықтан A жақшаның ішінде 2B квадрат қосылған 3AX деп жақша арқылы жазып аламын. Және міндетті түрде мына минусты көріп тұрмын. Сондықтан мынаны міндетті түрде жақша алу керек, егер мына жерде бізде толықтауыш көбейткіш 1-ге тең болса да. Ал бізде дәл қазір B-ға тең, сондықтан мен бұлай жазып аламын. Минус B-ны көбейтемін, осы B-ны. Мынаған көбейтемін деп жақшаның ішіне жазып аламын. AB қосылған 5BX деп. Енді біз осы жерде жақшаны міндетті түрде ашамыз. Одан кейін ұқсастарын біріктіруіміз керек болады. A-ны 2b квадратқа көбейтсек, 2ab квадрат болсын. 3ax-ты мына a-ға көбейтетін болсам, плюс 3a квадрат x болады. Келесі минус b-ны ab-ға көбейтсек, минус ab квадрат болады. Минус b-ны плюс 5bx-ға көбейтетін болсам, онда минус 5b квадрат x болады екен. Бөлімінде b, x, a деп жазып қоя саламыз. Енді бізде мына жерде біріктіруге болатындары бар. Қайсысымен қайсысын біріктіруге болады? 2ab квадрат пен ab квадрат. Екеуі бірдей болғандықтан оларды біріктіріп жіберуге болады. Сонда бізде қандай өрнек пайда болады? Так, 2ab квадраттан азайтамыз 1ab квадратты. Онда бізде бір ғана ab квадрат қалады. Одан кейін 3ax пен плюс 3a квадрат x пен минус 5b квадрат x. Бұлар ұқсас емес, өйткені мында a квадрат, мында бізде b квадрат. Сондықтан бөлік-бөлік жазып аламын. Бөлімінде b, x, a деп қоямыз. Болды, ары қарай ештеңе қажет емес. Осылай қалдырсақ та болады. Келесі 6-да 39-ші есептің біріншісі. Бұл жерде бөліміне қарайтын болсақ өте қызық. Бөлімдері бірдей деп айта аламыз ба? Екеуінде де тек қана x қой. Осындай жағдайда қалай біз ортақ бөлімін табамыз? Сол нәрсеге дұрыстап қараймыз. Біріншіден, егер екеуінің бөліміндегі әріптері бірдей тек қана айырмашылық тек олардың дәрежелерінде ғана болатын болса, онда ортақ бөлім ретінде біз қайсысының дәрежесі үлкен соны аламыз. Мында мысалы x-тің бір ғана дәрежесі бар. Ал мында екі дәрежесі бар. Сондықтан біз үлкенін аламыз. Ол бізде x квадрат. Енді қараймыз, мына x квадратты x квадратқа бөлетін болсақ, онда мында бірден тең толықтауыш көбейткіш. Келесі, мынаның толықтауыш көбейткішін табу үшін x квадратты x-ге бөлетін болсақ, мына x квадрат деген ол x көбейту x деген сөз ғой. Сондықтан мына 1x пен мына 1x қысқарып кетеді, бізде бір ғана x қалады. Сондықтан екінші бөлшектің толықтауыш көбейткіші ретінде біз x табамыз. X деп жазып қоямыз. Енді 1-ді 2a-ға көбейтсек, ол 2a болады. Ал мында жерде 3-ті x-ге көбейтсек, 3x болады. Ол мына минус пен минус 3x деп жазамыз. Осылай қалдырамыз. Ары қарай ештеңе жасай алмаймыз, өйткені алымында ортақ көбейткішті жақшаның сыртына шығара алмаймыз. Келесі 3-ші мысалды қарастырып көрейік.
Үшінші мысалда бөліміне мұқият қарайтын болсақ, бөлімдеріндегі әріптер бірдей, екеуінде де M мен N, екеуінде де M мен N. Тек қана айырмашылық бұл жерде олардың дәрежелерінде ғана бөлімінде қараймыз. M деген әріп мында бар, мында бар. N деген әріп мына жерде, міне. Ол екі ақ әріпті пайдаланған бөлімін жасау үшін және дәрежені пайдаланған. Енді бұл жерде біз қалай таңдап аламыз? Біріншіден мына M мен M-ді қарайтын болсақ, екеуінің дәрежесінен қайсысын үлкен? M-нің 4 дәрежесі үлкен. Сол үлкенді біз ортақ көбейткіш ретінде аламыз. M-нің 4 дәрежесі көбейтілген. Енді мына N мен N-ді алайық. Екеуінен үлкені N-нің 4 дәрежесі. Сондықтан мында жазамыз. N-нің 4 дәрежесі деп аламыз. Енді бірінші бөлшектің толықтырушы көбейткіші. Мына N-нің 4 дәрежесі мен N-нің 4 дәрежесі қысқарады. M-нің кубы мен N-нің 4 дәрежесі қысқарған кезде мына жерде бізде бір N қалады. Сонда мынаған N деп толықтырушы көбейткіш жазып қоямыз. Ал мынаған толықтырушы көбейткіш. M-нің 4 дәрежесі мен M-нің кубы қысқарған кезде M-нің біреуі қалып қояды. Ал M-нің 4 дәрежесі мен M-нің 4 дәрежесі қысқарып кетеді, бір қалады. Сондықтан екінші бөлшектің толықтырушы көбейткіші жай ғана N болады. Енді N-ді 1-ге көбейтсек, N плюс M-ді 2-ге көбейтсек, 2N болады. Тура осы жағдайда біз қалған мысалдарды шығарып шығамыз.